Қазан айында әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшылары құрылтайы хатшылығының 21-ші отырысы өтеді. Оған парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев басшылық етеді. Алда әлі 3 ай болса да дайындық жұмыстары қазірден бастап жүріп жатыр. Естеріңізде болса, былтыр 14-ші 15-ші 42-те президент Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен елордада әлемдік және дәстүрлі дін лидерлерінің 7-ші съезі өтті. Құрылтайға Ватикан мен католик шіркеуінің басшысы Рим папасы Франциск Әл-Азхар Шейхи, жоғары мәртебелі имам Ахмет Ат-Тайип сынды дін басылары келген болатын. Қазақстан өзінің жаңадан құрылған астанасында бір үлкен діндерді, әлемдік діндерді, дәстүрлі діндерді диалогқа шақыратын, келісімге шақыратын үлкен бір алаң ұсынды. Бұл алаңды қазіргі біз барлығымыз біліп жүргендей, әлемдік және дәстүрлі діндердің лидерлерінің съезі болды. Ең алғашқы съез 2003 жылы өткізілді. 2003 жылы өткізілген кезде біз өзіміздің тәжірибемізбен әлемге бөлістік.